Тұздар гидролизі. Ерітіндінің ортасын анықтаймыз. Ол үшін бізге универсал индикатордың сырт бөлігінде орналасқан кестеге мән береміз. Яғни, бұл арқылы біз ерітіндінің pH көрсеткішін анықтаймыз. pH егерде 7-ге тең болса, ол бізде бейтарап ортаны көрсетеді. 7-ге дейін бізде қышқылдық ортада, ал 7-ден кейін сілтілік ортаны көрсетеді. Ерітіндінің pH көрсеткіштерін анықтау үшін біз бір күшті негіз, бір күшті қышқыл және де бейтарап ортаға дистилленген суды алдық. Және индикатор қағазы арқылы оның ортасын анықтаймыз. Яғни бізде лакмус қағазы көгерді. Енді оның кесте бойынша pH көрсеткішін анықтаймыз. pH көрсеткіш бізде 10-ға тең болды. Енді күшті қышқылды аламыз. Қышқылда бізде қызыл түске боялады лакмус. Және де кесте бойынша қарасақ, pH бізде 2-ге тең болды. Бейтарап орта ретінде суды көреміз. Бейтарап ортада өз түсінде қалады лакмус. Келесі тәжірибеміз гидролизге ұшыраған тұз ерітінділерінің ортасын анықтаймыз. Бізге қажетті аспаптар мен реактивтермен танысайық. Бізге қажет болады натрий карбонаты, купрум сульфаты, натрий хлориді және де цинк ацетаты керек болады. Алдымен сынауға натрий карбонатын құямыз. Және де оның ортасын анықтаймыз. Лакмус қағазы арқылы. Яғни лакмус қағазы бізде көгерді. Бұл бізде сілтілік ортаны көрсетеді. Келесі біз купрум сульфатының ортасын анықтаймыз. Бізде лакмус қағазы қызарды, яғни орта бізде қышқылдық болып табылады. Келесі натрий хлоридінің ортасын анықтаймыз. Яғни натрий хлориді күшті қышқылмен, күшті негіз ерітіндісінен түзілген тұз болғандықтан орта бейтарап болады. Орта бейтарап екенін лакмус қағазы арқылы дәлелдедік. Келесі цинк ацетатының ортасын анықтаймыз.
цинк ацетатыда әлсіз негіз бен әлсіз қышқыл ортасы бізде бейтарап болып табылады. Яғни лакмус қағазы бізде өзгермеді. Орта бейтарап. Келесі тәжірибе гидролиз өнімдерінің қасиеттері. Бізге қажетті аспаптар мен реактивтермен танысайық. Темір хлориді қажет болады, және де магний ұнтағы қажет болады. Алдымен сынауыққа темір хлоридін құйып аламыз. Және де оның ортасын анықтаймыз. Лакмус қағазы арқылы. Бізде лакмус қағазы қызарды, яғни ортамыз қышқылдық орта болып табылады. Осыған біз магний ұнтағын саламыз. Бұл тәжірибеде біз газдың бөлініп жатырғанын байқаймыз. Яғни бізде бөлініп жатырған газ сутек газы болып табылады. Келесі тәжірибеміз гидролиз дәрежесіне температураның әсері. Бізге қажет болатын аспаптар мен реактивтермен танысайық. Темір хлориді керек болады, және де натрий ацетаты керек болады. Алдымен сынауыққа темір хлоридін құямыз. Және де оған натрий ацетатын қосамыз. Қайнағанша қыздырамыз. Яғни бізде қыздырғаннан кейін қоңыр түсті тұнба пайда болды. Және де иіс арқылы біз өткір иісті байқаймыз. Ол бізде сірке қышқылының иісі болып табылады. Гидролиз процесінде температураны арттырған кезде реакция жылдамырақ жүреді. Келесі тәжірибеміз ерітіндіні сұйылтудың гидролиз дәрежесіне әсері. Бізге қажетті аспаптар мен реактивтермен танысайық. Бізге керек болады сүрманың 3 валентті хлориді, және де тұз қышқылы, сонымен қатар дистилленген су. Алдымен сүрма хлоридына су құямыз. Яғни біз суды көп мөлшерде құйсақ, сүрманың оксохлоридына дейін гидролизденеді. Яғни бізде ақ түсті тұнба пайда болды. Келесі тәжірибеміз гидролиздің қайтымдылығы. Яғни бізде түзілген сүрма оксохлоридына тұз қышқылын қосу арқылы алғашқы сүрма хлоридін аламыз. Яғни бізде тұнба еріп кетті. Байқағандарыңыздай сүрманың 3 валентті хлориді түзілді. Бұл тәжірибе арқылы гидролиздің қайтымды процесс екенін анықтадық.
Келесі тәжірибеміз гидролиздің қайтымдылығы. Бізге қажетті аспаптар мен реактивтермен танысайық. Натрий ацетаты керек болады, және де фенолфталин керек болады. Алдымен сынауыққа натрий ацетатын құямыз. Және де фенолфталин тамызамыз. Бізде таңқурай түске боялды, яғни ортаның сілтілік орта екендігін анықтадық. Енді осы ерітіндіні екіге бөлеміз. Екі сынауыққа бөліп, біріншісін қыздырамыз. Яғни бұл жерде байқайтынымыз, бізде ерітінді қанық таңқурай түске өзгерді, және де біз иісінен білсек болады, сірке қышқылының иісі шығады. Екінші сынауықты салыстыратын болсақ, гидролиз процесінде температураны арттырсақ, реакцияның жылдамдығы да артатынын байқаймыз. Келесі тәжірибеміз гидролизге толық ұшырау. Бізге қажетті аспаптар мен реактивтермен танысайық. Бізге керек болады натрий карбонаты және де алюминий хлориді. Сынауыққа алюминий хлоридін құямыз. Оның үстіне натрий карбонатын құямыз. Реакция нәтижесінде бізде ақ түсті тұнба пайда болды.